Қазір Threads деген әлеуметтік желі бұл нағыз саяси платформаға айналды. Халық өзінің наразылығын митингке шығып емес, Threads платформасында көрсетуде. Мысалға, семшкінің бағасының қымбаттауына өте наразы болған халық тоқтамай комментарияларын жазып жатыр. Бірақ өкінішке орай, мен бұл адамдарға айтарым, алаңға шықпай, Threadsке ашуларыңызды жазғаннан түк пайда жоқ. Нәтиже болмайды. 25 қазан күні мүмкіндік болды бағалардың төмендеуіне ең болмаса. Бірақ әрекет жасаған жоқсыздар. Алдағы уақытта бағалар бұдан да қатты көтерілетін болады. Ал 1 қаңтар 26 жылы тіпті қол жетімсіз бағалар болады. Сол кезде не істейсіздер? Алтын уақытымызды өткізіп жатырмыз.